Күн, құрметлі коллегалар! Сіздің иғтибарға 5-ші сыныфта сәлем оқыту методик комплектін құланып, татар тілін үйрету темасына бағышланған вебинарны башлап жіберебіз. Вебинарда қатнашалар. Сәлем оқыту методик комплектінің фәни жетекшісі, Мәғарифінде үстіру институтының татар тілі хәм әдәбиеті кафедрасы мүдірі, филология фәннәрі кандидаты Шәмсетдинова Рәсима Равилевна. Башланғыш мәктепте сәлем оқыту методик комплектін ғамәлге күрту үшін жауаплы білгіш, Мәғарифінде үстіру институтының мәктепкәші хәм башланғыш білім беру кафедрасы дасынты, педагогия фәннәрі кандидаты Жемалетдинова Зәлфира Исхақовна. Урта звенода сәлем оқыту методик комплектін ғамәлге кірту үшін жауаплы білгіш, Мәғарифіні үстіру институтының татар тілі хәм әдәбиеті кафедрасы дасынты, филология фәннәрі кандидаты Ғиләж Вәлилия Гилмутиновны. Қозан шәһәрі Совет районының 180-ші номерлі көп профилі полилингваль гимназияның юғары категориялі татар тілі хәм әдәбиеті оқытушысы, филология фәннәрі кандидаты, Сәлем ұйымқасы авторы Бәхтиев Рүстем Флюсович. Қозан шәһәрі Авиатүзіліш районының 33-ші гимназияның юғары категориялі туған тіл хәм әдәбиет оқытушысы, Сәлем ұйымқасының авторы Карпухина Нойля Илгамовна хәм Қозан шәһәрі Авиатүзіліш районының 33-ші гимназиясының юғары категориялі туған тіл хәм әдәбиет оқытушысы, Сәлем ұйымқасы авторы Хуснутдинова Хамзия Хамбеловна. Вебинарда қатнашу турындағы сертификатлар сылтамаға көшіп, көшіріп алу мүмкіндігі болашақ. Қазір ісе сөзіне Шәмсетдинова Рәсима Равилевнаға тапшырабыз. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті оқытушылар, құрметті жетекшілер, құрметті қызметтешілер. Бүгінгі вебинарда сөз біздің яңа тізіліп келе тұрған оқыту методик комплекті, сәлем деп аталған оқыту методик комплекті турында барашақ. Әлігі оқыту комплект нәтижу процесі енді бірнеше ел дауамында Мәғарифті өстіру институтының офис өзәге қаршында алып барыла, әм бұл ОМК нәтижу үшін біз ғамәли рәуіште татардың құту үшіндігін алып барушы оқытушыларына топладық, әм шол оқытушылар білен оңышылығына үшіліп келебіз шекелі. Оқыту методик комплектінің бірінші, дүртінші сынып үшін болған үліші тиешілі программаға, бүгінгі күн программасына яраштырып, қысқартылып, үр яңа баштан үшіліп, деп әйтсәңді бұла, енді федерал рейстерға, федерал есімлікке күру үшін әзірленіп бітті. Қазіргі уақытта 5-ші, 6-ші сыныфларына біздің әзірлеу үшіндігі бара. 6-ші, 7-ші сыныфлар апробация, яғни сынап қарау өту, әм шол параллель өште оқытып қарау. Тілеген білім беру үйірдларында алып барыла. Міне, бүгін сөз барашақ 5-ші сыныф оқыту комплектінің 5-ші сыныф үшін түсілген үліші турында. Бұл сыныф үшін ОМК енді сынау өтті. Айрым мектеплерде ол қолдануға кіртілді. Оқытушылар өздерінің фикірлерін жеткіріп, түзетмелер кіртіліп, біз аны қазір федерал есімлікке кірту үшін нәшриятқа жіберуге тиіспіз. ОМК мектепler тарапынан, білім беру учреждениелер тарапынан жылы қабыл етілді. Бізге келген фикірлер бек оңай. Келген жетішсіліклеріне, әйтілген жетішсіліклеріне авторлар уақытында түзетіп, нәшіретқа жеткіріп баралар. Әм енді ұңышлығына бұл үшіне алға табада дауам етірбіз деген ниетті қалам белгілі сіздің ердің білен, сіздің тәнқиди фикірлеріңізіне қабыл етіп, сіздің бізге берген тәқдимлеріңізіне біз қабыл етерге әзір болып, ұңышлығына ОМК-ны федерал есімдікке кіртіп жібәріміз деп шанам, бұл біз 9-ші сыныфа қадар үлішін үшіліп тіріп, федерал есімдікке әзірлеп бітірерге тиеш болан бойынша. Әм біз шуға ұмтылабыз. Рахмет иғтибарыңыз үшін. Құрметті коллегалар, бүгін мен сізге сәлем оқыту методик комплектінің татар тілін оқытуда заман талабы боларақ туған дәрістік деп айтасым келе. Хәр біргіз яқшы біле, 2018 жылының 7-ші майында шыққан, 2024 жылға қадар Россия Федерациясы өсішінің милли мақсатлары һәм бұрышлары деген оқызда Владимир Владимирович Путин ғұмуми білім,
тәрбия беру, Россия Федерациясы халықлары қиметлері негізінде социаль жауапла шахыс тәрбиелі көрсеткіштері бойынша 2021 жылда біз бірінші онлыққа кірге тиешіміз дейді. Указда мағарифіні өсішке кетіру үшін 12 юнеліш белгіленген. Мен шоларының ексіне тоқтап кетесім біле. Бірінші саның яңа мәктеп, икіншісі хәр бала оңышы деген юнелішлер. Бұ юнелішлерді яңа тәрбия алымнары, білім беру процесінде яңа технологиялар қолдану бұрыштары қойылған. Шуңа көре, сәлем ұқыту методик комплектінде рус тілі оқушыларына татар тіліне үйретуде, оқушыларына сөйлемге шығаруда мүмкінліклер бек зор. Мұны нәтижелі етіп айтасыбыз келе, чөнки башлангыч мектепте сәлем ұқыту методик комплекті апробация өтті. Апробацияда 7 мектеп, 10 оқытушы, 158 оқушы қатнашты. Апробация барышында хәр ел сайын білім көрсеткішлері текшіріліп, нәтиже шығарылып барылды. Анкеталар ұздырылды. Әтиенілер хәм оқушылар сәлем ұқыту методик комплектіна юғары бәя берді. Оларының сифатлы екенін хәм яхшы іштәліклі екенін әйтті. Әйінді оқытушылар хәр ел сайын білім көрсеткішлерін текшіріп барып, оларынан таблетсаға топлап, білім көрсеткішлерінің өсішін көрсетіп бардылар. Башлангыш мектепіні бітіркенде оқушыларының білім дәрежесі 80%-қа яқын сифат көрсетті, 100% үлгеріш білен. Оқытушыларында бұл дәрістіклерінің оңышлы екенін асызықлап кеттілер. Бүгінгі күнде башлангыш мектепте сәлем оқыту методик таблеттан қолланып, татар тілі һәм әдебиеті оқытушылары оңышлы ғына эшләп килә. Рәхмәт ихтибарыгызга. Минем исемем Бахтиев Рустам Фусович, мин 88-нче гимназиядә татар телен укытам, һәм шул ук вакытта сәлем умкасының соавторы булып торам. Безнең авторлар күп, шуларның берсе. Бүген мин сезгә 5-нче сыйныфның гомуми төзелеше турында, дәреслекнең структурасы турында сөйләп китәргә телим. Гомумән дәреслекнең концепциясе, нинди максат, нинди структура белән без аны яздык авторлар коллективы белән, һәм аннан соң минем коллегалар инде тагын да тирәнрәк чыгыш ясарлар. Әйдәгез, турдан-туры презентацияга күчик. Презентацияда мәгълүмат тагын да тирәнрәк булыр. Димәк, сәлем, 5-нче сыйныф. 5-нче сыйныфтан башлап без бу инде урта звено. Башлангыч сыйныф белән айырмалы буларак, урта звенода дәреслекнең структурасы бераз үзгәрде. Әмма аның төп концепциясе ул рус телле төркемнәргә татар телен укыту, яраттыру ул мөһим һәм беренче урында тора. Димәк, структура нинди соң? Ну, беренчедән әйтергә кирәк, һәр сыйныфта безнең 12-шәр модуль, ул 5-нче сыныфтан алып 9-нче сыныфка кадәр дәвам итә, 12-шәр модуль. Әлеге модульләр, алар һавадан алынмаган, алар примерный образовательный программага нигезләнеп ясалган һәм гомумән татар телен рус телле аудиторияга һәм гомуми рәвештә әйтсәң, татар телен чит тел буларак дип әйтик инде. Өйрәтү методикасына нигезләнеп алынган әлеге темалар. Менә карасагыз, кем буласын килә, тормыш геройлары, походта көтелмәгән хәлләр, чит телләр, кунаклар, бәйрәмнәр. Бу темалар, бу яңа темалар түгел. Әгәр дә рус телле төркемнәргә татар телен укыту дәреслекләрен карасак, алар бу темалар, әлеге темалар кабатлана. Димәк, ПОП, примерно обязательно программага нигезләнгән темалар. Һәм тагын шундый үзенчәлек, әлеге темалар сыйныфтан сыйныфка кайберләре кабатлана, кайберләре кабатлануның максаты ул лексика арта, һәм бу темалар тагын да тирәнләшә бара инде. Мәсәлән, походта темасы ул алдагы сыйныфта да бар иде. Монда инде зуррак аудиторияга, урта звеноға тагы да проблемаларны күбәйтеп, лексиканы күбәйтеп бирелгән ул. Икенче бер үзенчәлек, урта звенода ул темаларның сайланышы CLIL системасына негізләнген, CLIL ол Content and Language Integrated Learning, яғни тіліні контент оша үйрету, тіліні турдан-туры филологик
парадигма буларак түгел, ниндидер бір балалар үшін қызық болған тема аша үйрету дегенін аңлата. Мисал үшін, на презентация скорес «Унақлар» деген темыны. «Унақлар» деген тема ол ғумен филологик темы түгел, әмі шы тема аша балаларға белгілі бір шыңдік порция ләп, тіліні үйрету бара, грамматиканы үйрету бара, лексиканы үйрету бара, хан балалар хаттаны өзілерінің тіл үйренгенлерін сезмешеде қалалар. Алар үшін ендір шыңдай тіге. Башқа қызықлы фактлар ошыла, әмі ол татар тілі көзілігі оша, деп айтегенде. Хан бүтін темалар шулай. Бұл дұрсын еткенде, Клил системасы ол ендір бір яңалық түгел, ол алдыңғы шындай бір система, хам қазан мектеплерінде де предметлар, мәселен, инглиз тілі, үйрету предметлар аша, ол тарала барайын. Хам бізді мен шо алдыңғы фикеріні алып, өз-өзің дәрістікке кірттік. Шулай оқ, әхіметлі бір момент ол дәрістілерді шәқсіні үстіру мәселесі. Чөнки қазіргі уақытта бик актуал ол 20-ші ғасыр көнекмелерін тәрбиелі оқушыларда, яғни нешек тәрбиеліне берімнер аша. Етек, білгілі, мәселен, қазіргі уақытта кішілерінің оңышлы болыр үшін шығыш ясау көбі компетенцияларға ие болу, яйса, мәселен, проектлі ішшенлікнің алып бару көнекмесін болдырға керек, яғни ясы білерге керек проектларыны, шығыш ясарға аралашу, аралашырға бек әхәмиетлі коммуникация. Хәм, мені 5-ші сыныфта, омен ортаз бинада, мені шу көнекмелеріні мақсус берімнер аша өстіруіні мақсат деп қойдық. Мысал үшін, анда әйтек дәрісліктің, әйтек анда 4-ші, 5-ші дәрісілерінде, анда ижади іш боларақ, мендер проект ясау, яйс анда шо үйренген тема бойынша анда презентация ясау, шығыш ясау көбік берімнер бар, хамалар көп, хәм мені шу 20-ші ғасыр көнекмелерін тәрбиелеуіні мақсат етіп алабыз. Әгер де хәр бір дәрісіне қысқаша ғана айтсек, хәр бір дәріс нәрседен тұра, аның мақсаты нендей. Бірінші дәріске келгенде ол традицион рәуіште біздің башлангыш сыныфта да нәк шулай. Ол яңа лексиканы үйрену темаға кереш. Балалар белгілі бір көлемде бірінші дәрісте лексиканы үйренәләр. Ол яқынша 5-2-тен алып 10-ға қадар сөз, яке сөз тізме болырға мүмкін. Хәм шы сөзлеріні іш дәфтерінде нығыталар, түрлі күнігілер, ойынлар аша нығыталар бірінші дәрісте. Бұл өзіне көре темаға кереш бола. Темаға кергеннен соң, екінші дәрісте шы сөзлер оқу дәрісінде нығытыла бара. Екінші дәріс ол біздің оқу дәрісі. Яғни үйренілген лексика қолланыла һәм нығытыла. Әйтерге керек, қазіргі вазғиетте дәрістер саны қысқарған, шының үшін дәрістеріні де еркіннеп, 5-шәр дәріс оқытып болмай, 1-2 яки 3 максимум мәктәплерде енді. Шының үшін бірінші дәрісте лексиканы үйреніп, екінші дәрісте біз оны оқу дәрісінде беріп нығытамыз. Текстларға келгенде текстлар зор түгел. Яғни сыныфтан сыныфқа алар орта бара, аларының көлемі енді. Хәм аның бір яқтан көлемі тұташ текст боларақ берілмеген. Мисалда көрінген шәміңіз көресі, ол вақ-вақ кішкіне-кішкіне текстлар. Яғни визуал яқтан оқушыларға жеңіл аларыны оқырға, хәм алар білен ішілерге. Хәм текстан сын түрлі берімнер, алар сұрау, сұраға жауап беру, дұрыс миялғыш мүкіл берімнер, хәм іш дәфтерінде олар нығытылалар. Үшінші дәріс, хәм 6-ші дәрісілер бұл біздің үстеме дәрісілер. Олар әйтіп кеткенше дәрісілер саны әз болған мәктеплерді, шушы дәрісілеріні оқытмасаң да бола, шынки бұл дәрісілер, олар түп дәрісілер болмағаш, олар үстеме теманы ашу үшін қойылғанлар.
темам тағында тереңірек үйрену үшін. Қамалар түп лексикаға деп айтек, түп дәрісліктің модульның канвасынан айырылып тұрмайлар. Яғни аларсыз да дәрісіні модульні үйренерге бола. Тез-тез гіне, мысалы, бірінші-екінші дәріс, анасын дүртінші дәріс, бешінші дәріс, хәм қабатлауына қарай деп кетерін. Яйса, шы дәрісілеріні, әйтек, мәселен, сыйныф күшілі екен, шы дәрісілеріні рахатланып ұзырғам кен, бұл оқытушының өзінің қорамағында қолайынды. Дұрысын әйткенде, үшінші қам алтыншы дәрісілер, алар үстеме болса да, бұл дәрісілер бек қызық, алар оқушыларының көз алауын арттыра, кеңейте, аларны, мысал үшін, екінші дәрісіні, әйтек, оқу дәрісін тезін аузанасын, үшінші дәріске үстеме рәушітті береген мүмкін. Ашында үстеме дәрісілер боларақ бара. Бек оңайлы дұрсын әйткенде, әйтек, бұл ашындай хәлілер қайдыр заменыға, әйтек, балиншыға кетесін дәрісілерін қалдырмас үшін, әйтек, шы дәрісілердің распечатқысын беріп, оқушылар өзілері де ішілі алалар. Әлбәтті, бұл үстеме дәрісілерінің іш дәфтерлері де бар. Кеттік, дүртінші дәріс бұл бізнің түп дәріс, 1-2, қам 4, тыңлау, қам сөйлешу. Мына иғтибар етсегіз, мен тіліні үйренгенде бізнің хәр бір дүнияны қабыл ету, бізнің бейті көру, тыңлау, тұйымлау, ішіту аша барайынды. Хәм мына иғтибар етсегіз, біздің де мына дәрісліктің хәр бір модульдің структурасы да шулай. Бірінші дәріс ол лексиканы үйрену, оқушылар визуал, хәм аудио білән аша, аудирование аша қабыл етелер яңа лексиканы. Екінші дәрісті алар оқиылар аны, текст білән ішілеу бара. Дүртінші дәрісті есе мына аудио, аудирование. Яғни бұл лексика аудирование ашанығы тыла. Мында күнігілерінің көбісі алар тұңлау білән бәйлі, хәм іш дәфтерінде де тұңлау боларға мүмкін. Яғни, дүртінші дәрісінің структурасына қарасағыз, мұнда текст юқ, текстлар юқ, мұнда сән бірінші күнігі олай тек тыңларға, құшылар тыңлайлар, текст өзі юқ, әмі текст бойынша іш бар. Сұраларға жауап бер кібік, анасын, айтек, ненде сөзіні ешітесің, шол сөзіні текст аттап, яқы диалог ішіне ешіткен сөздеріні яз кібік, күнігілер бар, яғни тыңлау. Тыңлау бек әхімиетлі, мұнда аутентик татар тілі, оқушылар іштелер, яғни оқушылар оқытушының ғана әйткенлеріне ғана күнікмелер, а башқа кішілерінің де татар тілінің сөйлегенлер іштіп, оңларға тұршалар. Бұл аудирование дәрісі, бек әхімиетлі дәріс. Алдағы дәріс 5-ші, бұл бізнің 5-ші дәріс язу дәрісі. Әйткенімше, язу шылай қамиятлі язу күнітмәсін болдыру. Мұнда да, мұнда аудирование боларға мүмкін болмасқа мүмкін. Мұнда түп мақсат ол оқушыларының ақыр шекте язуға шығуы. Яғни, мұна иқтибар етсегіз, коллегалар, 1-ші дәрісті лексиканы үйренебіз. Екінші дәрісті аны текстта нығытабыз, ұқиыбыз, оңларға тұршабыз текстта, түрлі-түрлі формаларда. Дүртінші дәрісті біз лексиканы ешітіп, оңларға тұршабыз. Хәм ақыр шекте біз оқушылар білен язуға шығарға тиеш. Язуға шығарға тиеш, яғни бұл тема бойынша нендір бір проект шы беріле. Я есе, мисал үшін анда хат язу, я есе анда текст язып келу, әйсі, мәселін, белген бір шаблон бойынша презентация әзірлеу кібік берем. Яғни, оқушылар язалар, хәм язу білен бірге әлі сүйлеу көнікмәсі дәмінде бар. Яғни, монологқа да шығу ақшықта. Язуғына төгіл, монологқа да шығу. Хәм ғыммен монологқа шығу деген көнікмә бұшылап бек әхәмиетлі тілін үйренгенде. Ол біздің 5-ші дәрістігіне төгіл, ол 1-ші дәрістен башлана әкірінгіне. Әмі 5-ші дәрістен де язу білен сөйлеу, презентациялеу, үйренілген теманы бойынды, әгір де оқушылар бұл ішіне башқара алалар екен, яғни язып келділер, анарасын шығып сөйледілер, бойынды қойылған мақсатқа еріштік
дегенне оңлата. Мында айткенімше, енді язу болғаш, бүтін күнігілер язуға үнелген. Іштефтерінде де шулай ук түрлі-түрлі формулар бар, түрлі-түрлі берімнер бар. Айткенімше, проект, хат, текст кібік. Мында да скурсегіз, бүтін берімнер шу. Алтыншы дәрес, бұл бізден қабатлау дәресі. Бұл дәресте ұзылған барлық темаларда қабатлана, қысқа-қысқағына, іштефтерінде де нығытыла. Мында аудирование да болырға мүмкін, монолог та, язу да барсы да бірге құшылған. Бұл енді өзіған материалын қабатлау. Қабатлау дәрісі. Шылай тіріп, әгер де сонсақ 1-2, 4, 5, әм 6. Шылай тіп, модуль бізнің түп, модульнің түп дәрісілері 5 болып шығайынды. Әм ақырдан текшіру дәрісі. Әгер де үстәме дәрісілерінде құрсан бұл барлығы 8 дәріс. Үстеме дәрісілер болмаса 6 дәрісте модуль тосынша ұзыла. 6 дәріс, әгер де мәселен оқу планында 3 дәріс болса, атнаға ол 2 атна деген аңлата. Әгер де әзірек болса, ол уақытта 2,5 атна. Әмі сыйныф, мәселен, тез бара екен, яйса сіз бәлкі 5-ші дәріс білен тамамлап қабатлығын ұздырмайсы екен, ол уақытта 2 атнаға сыйырға мүмкін. Шулай, мына бұл қабатлау. Қабатлау дәрісінде 5-6 сыныфта ақырғы берім ол ойын. Құшыларға ұшын дейтік қабатлау қызық. Әм көңілі болсын деп, біз аны шулай қойды қарбір дәріске. Міне грамматика мәселесі бар. Біздің дәрісілікте ол айырым бір дәріс боларақ шығарылмаған. Грамматиканы оқушылар дәрісілер ішінде үйренелер. Яғни, әгер де түгелерек әйтсен, грамматика үліші дәрісінің 4-ші дәрісті бізнің беріле. Грамматика үліші, яңа грамматика материал. Қайбір авторларда ол 2-ші дәрісті беріле текст білен бірге. Хәм қоймен грамматиканы қабатлау ол модуль бойлап бара. Әмі дәлекен айырым бір дәріс, яғни күшілер бүгін біз сізнің білен бүгін біз сіздің білен келішілеріні үйренеміз, дәфтерлерізден ашығыз, елік келіші деп шындай грамматик, айрым грамматик темалар юк. Алар дәрісінің максимум 10 минуттың аларға мүмкіндер, ананда артмай, 5 минут, 10 минут. Шулай тұрып, оқушылар дәрісті көбірек сөйлешелер, күнігілер ішілелер, әм бәлкі алар грамматиканы түшініп та бітмеше, форманы язып, шул рәвешле тілін үйренелер. Оқытушы исә аларға менә бу форма нәрсә аңлатқанны, нинди грамматик категорияны белдергәнне аңлатып китә, кыска-кыска гына әйттереп, һәм оқучылар күбрәк аны практик рәвештә эш дәфтәрендә ныгыталар. Гәрчә аның, мәсәлән, теге яисә бу тел күренешенең нинди грамматик анда категория икәнен аңлап та, ягъни сөйләп тә бере алмасалар да. Әмә бу грамматиканы инкар итү дигән сүз түгел, грамматика әйткәнемчә ул кыска-кыска гына әйттереп бирелә. Һәм монда презентация язылганча ул сөйләмне үстерү максатыннан да әлбәттә. Яни укучылар аны аңлап сөйләмдә куллана алсыннар. Шундый максат. Чөнки рус телле аудиторияга грамматика белән аларның башларын катыру бу безнең өчен максат түгел. Әмі грамматикасы да болмай, әлбәтті, ол ұмыртқа сүйегі енді, әлбәтті, тілінің. Шоң үшін ол бізнің бар, әлбәтті. Шолай оқ, модульді ойынлар, әйттіп кеттім аны, ол сүнгі дәрісті, бізнің 6-ші дәрісті, бағатлауда бар ойынлар. Хәм әйткенімші, сіз білесіз, Сәлем Ұйқасының өзінің сайты бар. Сайт 5-6 сыныфтағы берімнер, башланғыш сыныфтағы берімнерден айырыла. Мында интерактив берімнер көбірек берілген, түрлірек, түрлілік бар, хәм алар қызығырақ деп әйтек. Мысал үшін намда презентацияда көрінгенше, әйтек берілген текст. Берілген текст ішінде бұш шақмақлар бар, аларына шо бұш жерлерге сөздеріні язырға, ейсе үсті берілген сөздеріні анда қойырға керек. Хәм анасын программы текшері дұрыс ме, ейсе о ялғыш ма. Хәм бу бер мисал гына, анда берничә төр, бер 5-6 төр бар, шулай гына аудирование бар, мәсәлән, иштәсең, сүзне язасың. Шундый
шуның іші берімнер. Бұ да шақты қызы оқушыларға, әлбетте интерактив, шын мағынасында интерактив тақта болса, ол тағында тұшыларақ болайынды. Интерактив болмаса, ол уақытта оқушылар тақтаға қарап, әйті тұрған болалар, енді оқытушы өзі шо сөздеріні яза. Әмі сайтқа көру, хам сайт білен үшілі мүмкінлігі бітен қар оқушыларда да, қар оқушыда да бар, шоң үшін алар өзілері де әйтек үйді сайтына ашып, бұл берімлеріні ясы алалар. Шулай оқ, традицион рәуіште 5-ші сыныфта видеолар бар. Так, мына видео. Видео бар. Видео ол қар. Құшып қар, әлі тезіне қысқағын айттырып. Бұл видео қар бірсі үйренілген лексикаға үйренілген. Мысал үшін, бұл шырақта бұл біздің шетелдер темысы, қам балалар шы темыға сөйлешілер. Әлбәт әмінде лексика біраз ауыррақ бара. Шолайда шы темыға қораған видео болғаш, шоқтай ұтышылы қам оқушыларға қызық. Бұл қысқа-қысқа видеолар, олар профессионал актерлар, профессионал команды білен түшілген, шоқты сипатлы оқушыларға қызық. Шолай тіріп, құрметлі коллегалар, сәлем дәрісілігінің структурасы қысқа шығын әйткенде, бұл 5-ші сыныф орта звено, қам 5-ші ғана түгіл 5-6-7-8-9, нәк шондай структура білен бара, ол өзгермей. Шылай системаға салынған. Хәм, тағы бұрқат қысақ және қабатылап кеткенде, демәк, бірінші дәріс өзің темаға көру, екінші дәріс оқу, 3-6 біздің үстәме дәрісілер, 4 тыңлақым сөйләшу, грамматика үйрәні, 5 язу, 6 қабатылау, хәм, жиде ол текшіру дәрісі грамматика, ол темалар ішіне берілген. Хәм, мұнан тұштағы башқа-башқа қызық берімлер бар. Шул, иғтибарығыз үшін рахмет. Хазір мен сөзіні башқа авторларға берем. Алар хәр бір дәріс бойынша тағында тейренірек, лексикін үйрену турында, хәм текшіру дәрісілері турында тәпсейлебірек, жентіклерек сөйлеп кетерлер. Иғтибар үшін рахмет. Сау болыз. Коллеги, сегодня я вам расскажу об организации контроля и оценивания, связанной и с УМК «Салям», начиная с 5-6 класса. Тем более, что этот этап обучения тоже меняется и не может оставаться как прежде. И если первые составляющие контрольного оценивания нам еще более-менее знакомы, то она тоже меняется, то вторая составляющая – она все-таки, мы ею больше привыкаем и учимся, как правильно ее проводить. И вот это я свяжу еще с нашим учебником «Салям». Давайте посмотрим на презентацию и сначала начнем с проблемы традиционного оценивания. Что к чему мы привыкли? Если оценивание вести по... Вообще, что такое оценивание? Давайте сначала вспомним, что это многофункциональная деятельность, направленная на систематическое изучение результативности процесса обучения. И начнем с этих проблем как раз. Это, во-первых, оценивание только как измеритель уровня качества знания шло. И отсюда, конечно, формализм, авторитарное оценивание, оценивание в сравнении с другими учащимися происходило. И, конечно, это не повышало мотивацию наших учеников. Недостаточное применение формирующего оценивания – это как раз вторая составляющая, о чем я говорила. И изолированность учащихся от процесса оценивания. Как я уже сказала, что современное оценивание должно сочетать в себе две составляющие. Их называют суммативное, это итоговое, к которому мы привыкли, и формирующее оценивание. Вот давайте суммативное оценивание, что оно, какое оно бывает. Это выявление результатов обученности учащихся за определенный период времени. Четверть, триместры, сейчас многие школы на триместры перешли. Полугодие, год в виде итогового теста, среза контрольной работы, зачета, экзамена, что-то еще там. И отметка, полученная в итоге, выставляется в журнал.
И плюс еще нужны тщательно разработанные критерии оценивания при современном уже оценивании, что не было раньше. Если взять формирующее оценивание, то это целенаправленный непрерывный процесс наблюдения за учением ученика. Оценки в журнал не всегда можно ставить и нужно не всегда ставить. Оно основывается на оценивании в соответствии с четко разработанными критериями и предполагает обратную связь. Формирующее оценивание, идет оценивание знаний. И не только оценивание, а анализируются эти знания, умения, ценностные установки, и дается обратная связь. Результаты сравниваются с предыдущими результатами. И происходит такая некая мотивация обучающегося к обучению. Постановка образовательных целей и определяется пути их достижения. И если вывести цели применения этих двух составляющих оценивания, то это определение, для чего мы это проводим, определение сложности обучения, обратная связь, обязательно повышение учебной мотивации, потому что мы не сравниваем учеников друг с другом, и сравнение идет только их достижения, контроль выполнения стандартов и контроль выполнения содержательной образовательной программы. И вот та часть, вот формирующая часть, которая нам все-таки менее известна, которую мы привыкаем и изучаем, проводится учителем, информирует учащихся, насколько правильно они выполняют задания в период изучения материала, информирует учителя о прогрессе учащихся для коррекции процесса преподавания, и формы проведения тоже разные, индивидуальные, в парах, в командах, и особенно в командах сменного состава, что очень важно для социализации детей. Если суммативное оценивание при контроле привычно для нас, надо только помнить, что вынесение заключительного суждения о том, каких результатов смог достичь ученик в ходе обучения, основывается на единых требованиях, это в сравнении с эталоном, то формирующее оценивание, его иногда называют формативным оцениванием, это современная составляющая. И давайте немножко это все представим. Вот роль учителя в этом и роль ученика здесь как бы известны, прописаны, просто это надо в этом во всем разобраться, применять. И роль учителя в этом – это как раз составление, формулирование критериев оценивания в соответствии с целями обучения, составление заданий в соответствии с целями обучения и критериями, разработка критериев, что, в общем-то, тоже непросто, обеспечение учащихся эффективной обратной связью, корректировка процесса преподавания и оценивания. Роль ученика – это активное участие в обучении, потому что он понимает для чего, как он понимает критерии оценивания, и он стремится к тому, чтобы это оценивание его тоже устраивало. Самооценивание и взаимооценивание тоже нравится нашим ученикам. Некоторые способы проведения формирующего оценивания, их очень много, и у каждого учителя есть свои наработки. И вот с некоторыми из них мы сейчас познакомимся, вот они уже апробированы, нашим детям это нравится, и работая с учебником «Салям», они тоже очень подходят. Например, билетики на выход. После изучения новой темы можно раздать учащимся небольшие листочки, попросить их написать, с одной стороны, что они поняли. Основная мысль обычно заключается в 2-3 предложениях, а с другой, что осталось непонятым. Собрать эти листочки, и при выходе из класса, они собираются при выходе из класса, чтобы не было таких учеников, которые забыли, не написали, не захотели, и потом уже проанализировать эти ответы. В принципе, разрешается не подписывать листочки, потому что
дети более выражают свою мысль более открыто, когда они пишут свои фамилии. Она ведь важна, чтобы ребенок смог сформулировать свои трудности. И исходя из этого анализа, уже корректировать свое дальнейшее, свои дальнейшие действия, свои планы уроков и что-то менять так, чтобы детям можно было помочь вовремя. Ну, тест. Тест, к этому мы уже привыкли, в бумажном виде мы всегда это проводим, но сейчас очень много тестов онлайн, очень много сейчас интересных образовательных цифровых технологий. Например, вот мы познакомились вчера только с сайтом «Кахот» уже близко, хотя слышали уже давно об этом, вчера все попробовали. И всякие интерактивные образовательные платформы сейчас тоже появились, и там все есть, нам только научиться этим пользоваться. И интересно и учителям, и ученикам, самое главное, тоже интересно. Следующее – это интеллект-карты, или их еще как-то называют ментальные, по-моему. Когда пишутся основные термины, относящиеся к изучаемой теме, и учащиеся составляют карту, показывают взаимосвязь друг с другом. Эти карты можно сделать, можно составить как и на листе бумаги, так и в электронном виде, используя один из многочисленных бесплатных онлайн-инструментов. Этому тоже можно научиться и нужно учиться учителям, потому что это действительно очень интересно. Следующее – это проверить друг друга. Учащиеся работают в парах, в командах. Ну, например, допустим, это какие-то вопросы, тут можно задание менять. По очереди они отвечают на составленные учителем вопросы, учитель наблюдает за их работой и при необходимости исправляет и помогает, и в то же время фиксирует вопросы, вызывающие наибольшие затруднения, и можно в конце урока еще раз обсудить эти затруднения и направить в нужную сторону, и помочь ученикам. Следующее – карточки с ответами. Ну, это тоже, в принципе, знакомое. Можно это, наверное, использовать и какие-то технологии. Но это самое простое. Вот в начальной школе, например, каждому учащемуся необходимо иметь карточки с номерами. Обычно это 1, 2, 3, может, 1, 2, 3, 4. Учитель зачитывает вопросы и варианты ответов с номерами, а учащиеся поднимают карточки с номером ответа, который они считают правильным. Таких приемов у каждого учителя, ну, довольно-таки много, мне кажется, просто можно даже копилку какую-то сделать. Каждый учитель сам определяет формы и способы оценки на этом этапе, и поэтому предлагать какие-то рамки и говорить, вот это обязательно надо проводить или не проводить, мы в своем учебнике и не собирались. Но в то же время, начиная вот с 5 класса, потому что в начальной школе было немножко по-другому, в УМК «Салям» для формирующего оценивания были подобраны, каждому уроку были подобраны игры, их можно как формирующее оценивание использовать в игре, дети ведь любят играть. Каждому уроку подобраны один или две игры, которые подходят именно к этому уроку. И прям даже примеры даны, исходя из лексики и грамматики этого урока. Очень удобно будет их учителям использовать, и по желанию они могут этим воспользоваться. И в конце, для суммативного контроля, в конце каждого модуля есть примерные контрольные работы. Они идут в двух вариантах. И начинаются... Они начинаются с тестов, с очень простых заданий, вставить там какие-то слова. Потом идет
немножко усложняются задания, например, ответить на вопросы. Они тоже связаны все с грамматикой и с лексикой этого модуля. Дальше идет усложнение, и есть одно задание обязательно со звездочкой, которое не обязательно выполнять ученикам, то есть они сами могут выбрать, выполню я это задание или нет. И в конце идет творческое какое-то задание, вот, например, «Узин Турандасилия», «Расскажи о себе». Вот эти вопросы, которые здесь есть, их можно дать ученикам более слабым, а можно более сильным не давать, то есть они о себе расскажут и без этих вопросов. То есть это уже учитель сам будет корректировать эти примерные контрольные работы. Это уже к суммативному оцениванию. В некоторых модулях есть и аудиозадания, тоже для контроля. Ну, например, аудиона тамлахам ялгашим лялярнатап, дересма ялгашма. И, соответственно, идет, можно самому себе поставить оценку, потому что есть разбаловка, и с учетом вот этого задания со звездочкой или без звездочки, и ребенок, ученик сам может себя проверить и себя же оценить, и есть к чему стремиться. И для каждого ученика можно сделать график, таблицу, диаграмму обученности с результатом оценивания, и это будет наглядно видно, как же развивается и растет сам ученик, ему и самому интересно, и можно показать это все родителям. И вот если сделать какой-то итог, то современное контрольное оценивание должно состоять из двух составляющих, сочетать в себе суммативное формирующее оценивание, должно быть гибким, многоинструментальным, чтобы детям было интересно, да и учителям, в общем-то, это очень интересно. Должно быть обязательно понятным и психологически комфортным. Спасибо за внимание. Это все. Хайрли кеннер. Мин 33-ші гимназияның, Қазан шәһәренең 33-ші гимназиясының татар тілі һәм әдәбияты оқытушысы. Шулай сәлем оқыту методик комплектының соавторы болып тұрам. Мен сіздің білем бүгін сәлем дәреслігінің іштәлігі, онда қаралып кеткен лексик, грамматик материалының берілішін оқушылар ішінлігі білен бейлеп, қарап кетерге тілім. Нәрсе соңыл аралашу, нендей мақсатларыны көзде тұтып ішленген дәреслік, әм нендей мақсатларыны тұрмышқа ашырасын бұ дәреслік, шылар тұрында бірнеше дәріс мысалында қарап кетербіз. Білгенігіше, біздің мақсатлар бірнеше аспекттан тұра. Таным, білу, өстіру, тәрбие, хәм білім беру. Әйтегіз, сіздің білен презентацияға көшіп, ойланып, дәрісләрі біз тұрында сөйлесіп кетек. Оқушылар татар тілін нендей де болса сөзіне, грек грамматик материалыны қабатлап, грамматик категорияны тану, айыру, аңлау, тәржіме ету дәрежесінде ғана түгіл, оларына аралашу мақсатында қолданырлық дәрежеде білерге тиешілер. Ерікілі сөйлемде аралашу үшін оқушылар нендей лексик грамматик материал өзлештірерге тиешілерсін. Сәлем ұмықасында оның беріліші неден ғибәрет? Лексика бұл предметларыны, ішіне, білгені, білдірген актив қан пассив сөзлер жиылмасы. Баланың сөйлем ішінділігі, яки лексик сөз запасы, ол білімлеріне көзде тұта. Үйрендірген іштәлік негізінде программада көрсеттілген темалар бойынша әңгімедешін білен контакт ұйыштыру, орнаштыру, сұрау қою, жауап беру, кері қағу, расылы білу. Берілген өрнеклер бойынша диалоглар, монологлар тізе алу, трек схемаларға таянып, ситуация бойынша әңгімелер құру, хәм башқалар, хәм башқалар.
Дәреслік лингвистик материал сайлау, дәрісті лингвистик материал сайлау нәрсеге қырылған соң. Әлбетті ол социаль контактларға аралашу сфераларына қырылған, тұрмыш ситуацияларын ашықлай, селен предметтен бұрышларын аңлауға тешілі лингвистик материалыны сайлауға сайлаудан тұра. Дәрісілікті әлбетті әштәлік сайлағанда селен материалының көлемін белгілеу, ең бірінші балаларының еш өзіншеліклерін, физиологик мүмкінліклерін іске алынып түзілді. Мұнда енді шынды сұрау туа, неде сұң ол қазіргі замана баласы, не үшін бұларға иқтибар итерге керек деген. Оқушыларына нешік міне татар тілі дәрісілеріне, замана балаларын татар тілі дәрісілеріне желіп етіп мауықтырып, аралашырға иреттірген. Умыка дәрісілерінде клиплы аңлы замана баласының иқтияжыларын қанағатлендіру, мотивлаштыру үшін қысқа сюжетлі видеолар, рәсімлер, диалоглар, монологлар, фильмлар, мультфильмлар, интерактив ойындар, хан башқалар кіртілген. Алар инанда жәйіліп жаталар. Ләкин олғына оқушыны мотивлаштыра алу әлі ол ярты юлғына. Бірінші, ең бірінші әлбәтті дәріслік өзі, хәм оқытушы аны нешек оқушыларға тәғдім етә шултыра. ОМК екі тіп мақсатыны тұрмышқа ашыра. Оқушыларыны білім алырға мотивлаштыра, хәм аралашуға шығара. 5-ші сыныфта сәлем дәрісілігінің бөлініш структурасын, хәм дәріс іштәлігіне қараған материалларыны қарап кеттік. Дәрісті оқушы диалог тізі аралаша, шәхсара түрлі мінәсәбәтлерге кіре, ішшәнлік башқара. Дәріс неқадар жанлы, хәм қызықлы. Оқушыда фәнге қарата оңай мотивация да юғары бола, шо қадар дәрежеде юғары бола. Дәріс іштәлігі әйткені біші, енді дүрт зор темадан тұра, ол болашақ хүнәрім, бақытта, чит иллер, қонақта. Хәр тема өзі ішер модульден тұра, хәр модульда 8 дәріс қаралған. Енді 3 сағат білім берген мәктәпләр үшін 2 үстәмә дәріс шылар есебіндә қарала. Болашақ хүнәрім модулі мисалында біз сіздің білен дәрісілерінің түзілішін, анда қаралған лексик-грамматик материалыны хәм аларының берілішін қарап кетер біз. Бірінші дәріс ол яңа лексиканы үйрәну дәрісі. Оқушылар яңа лексиканы тыңлайлар, оқиылар, рәсімлер білен тұташтыралар, хәм істә қалдыру үшенлігін башқаралар. Шулай оқ, бұ дәрістә оқушылар өзләренә август тәләпләре бойынша мақсат қоялар. Мәсәлән, мин үзім білен таныштыра алам. Алар дәрескә өзләренә нинди бұрыш қойғанларын ашып қаңдайлар. Икенші дәріс ол оқу дәрісі. Бұл дәрісте оқушылар танып білушенлігі аша оқу көнікмелерін камилләштірәләр. Үйренген лексиканы оқырға, язма сілемде таны айыра білерге үйренәләр. Үшінші хәм алтыншы дәрісілер, бұлар үстәмә дәрісілер. Аларда яңа лексика үйренілмей, бар оқушыларының болған тема бойынша білімләрі тереңәйтілә. Төртінші дәріс ол тыңлау дәрісі. Оқушыларының аудиодиалоглар, монологлар һәм видео аша тыңлап аңлау көнекмелері камилләштерелә. Әйінде тыңлап, аңлап, сөйләмне ишеткәннән соң оқушылар язуға чыгарга тиешләр. Һәм жетінші дәріс бұл безнең язу дәрісі. Оқушылар алған білімләрін қабатлап, нығыталар. Бұл дәрісте білімлерін оқушылар жеңіл, хам аңалайшылы формада өзлеріне істе қолдыралар. Жилінші дәріс, ол біздің қабатлау дәрісі. Оқушылар алған білімлерін қабатлайлар, нығыталар. Хәм шул мақсаттан авторлар 7-ші дәрісті қабатлау дәрісінде ол жеңіл барсын үшін, анда ойын
Харбер дәреске бір ойын кіттілер, тәғдім етелер. 8-ші дәріс ол текшіру дәрісі. Бұ дәріслер бары оқытушы китабында ғана беріле. Текшіру дәріслерінің форматы да түрлі формада ясалған. Алар шылай оқытушыларының оқу, язу, тыңлау, диалогик һәм монологик сөйләм күнекмәләрен текшіруге йөнәлтелген. Методик яқтан дәреслік тұрмышқа ашырған бұрышылар нендейлер сұң? Дәреслік ұлғыз тәләпләріне тұры келе, оқушыларының шәқси, предмет, метапредмет көнікмәлерін формалаштыра. Хәр дәрісті оқушы өз алдына ненде бұрышылар қоя шыл асызықланы. Алар дәріс девизін формасында яңғыры, мәселен, мен өзім білен таныштыра алам, мен қынерлер турында сөйлей алам, хәм башқалар. Модельнің ике дәрісіндә, істәмә дәрісләрдә татар халық мәкәлләре, яки бик кешеләрнең атаклы фразалар, афоризмнар китерелә. Мәсәлән, эш беткәч уйнарга ярый. Белем алу бучын тормыш алдыннан генераль репетиция һәм башкалар. Дәреслекнең эчтәлеге шәхси якын килү методикасына нигезләнгән һәм укучыларның иҗади эшчәнлекләрен үстерә, мәдәни-ара диалогка китерә. Уку материалы укучыларның яш үзенчәлекләрен истә тота, тема актуаль, аңлаешлы һәм проблемалы булсын өчен яшәү ситуациясе, практик тормыш ситуациясе булдырылган күнегүләр, рәсемнәр, биремнәр бирелә. Һәр сөйләм калыбы укучыларның шәхесенә туры килә һәм татарча сөйләшү мохитен булдыра. Укучыларның мөстәкыйль һәм төркемнәрдә булган эш күнекмәләрен үстерә. Дәреслектә тәнкыйди караш формалаштыручы укыту алымнары да кулланыла. Бу алымнарны кулланганда балаларның барысы да эш төрләрендә катнаша. Укытучы һәм укучы арасында үзара хезмәттәшлек булдырыла. Төркемдәге һәр бала үз фикерен әйтә, башкалар фикерен ишетә. Эштергә өйрәнә, дәрестә барлык бала да сөйләшә. Укучыларның дәресләрдә эзләнү һәм проект эшчәнлекләрен үстерүгә караган материаллар да дәреслектә бирелгән. Мәсәлән, һөнәрләр модулы. Башта укучылар яңа лексиканы ишетеп тыңлыйлар, кабатлыйлар, рәсемнәрдән эзләп табалар. Бу һөнәр ияләренең башкарган эшен, нинди инструментлар белән эшләүләрен, аларга хас булган сыйфатларны ачыклыйлар, дәрестә алган белемнәрен тормыш белән бәйлиләр. Һәм аларга мисал итеп бер дәрес түгәрәк йөрү темасына алынган. Укучылар түгәрәкләргә йөрүнең киләчәктә аларга һөнәр сайларга ярдәм итүләрен аңлыйлар. Бу модульдә шулай ук сораштыру уздыралар, гаилә кешеләренең кем булып эшләвен, үзләренә кем булырга теләүләрен әйтергә өйрәнәләр. Метапредмет нәтиҗәләрен тормышка ашыру максатыннан һөнәр төрләрен, һөнәр сайларга ярдәм итә торган факторларны беләләр. Ә инде тормыш геройлары модулендә тема тагын да тирәнәйтелә. Укучылар тормышта кирәкле мөһим булган һөнәрләрне беләләр, аларның кирәклеген аңлыйлар, һөнәр ияләренә карата хөрмәт хисләренә ия булалар. Һөнәрләр һәм тормыш геройлары модульләрендә укучылар август таләпләре буенча сораштыру уздыралар, проект эше ясыйлар, модельләштерү эшчәнлеген башкаралар. Укучыларның коммуникатив компетенцияларын үстерә дәреслек. Чөнки грамматик структуралар, кагыйдәләр, клише кебек ятлап, белем алуга түгел, ә алган белемнәрен коммуникатив аралашу мөхитендә кулланып карый алу мөмкинлегенә корылган. Әлбәттә, дәреслектә укучылар белергә тиешле грамматик материал кертелгән. Шулай ук арткы дәреснең арткы өлешендә, арткы битләрендә тулы кагыйдәләре китерелә. Ә инде дәреслекнең үзендә алар бары тик күрсәтелеп кенә кителә һәм ул дәрес битләрендә айрым таблица формасында бирелә. Шулай ук сүзлекчә һәм истә калдыр, мәсәлән, истә калдыр сүзлекчә. Алар дәрес битендә бирелә, ә инде арткы өлештә алар аңлатылып, кагыйдә буларак аңлатыла.
дәреслек текст яки диалогны тыңлап, аны тәрҗемә итүгә кырылмый, андагы сүзләрне мәҗбүри ятлауга түгел, ә уенлы, эшлекле ситуацияләр тудыруга кырыла. Текст яки күнегүләрнең эчтәлеге хәзерге заман татар теле нормаларына туры килә. Алар укучыларга аңлаешлы, таныш ситуациядәге сөйләм. Мәсәлән, таныш булык модулендә укучылар җәй каникуллары, торган урыннары, укыган мәктәпләре, сыныфташлары, сыныф бүлмәләре, дәресләр тәртибе турында реаль сөйләм ситуациясендә аралашалар. Аларның лексик запаслары кабатлау дәресендә синең исемең ничек уенында уйнаганда ачык күренә. Мәсәлән, карап китсәк, мында алфавитта никадерле сұрау берілген, алфавитта никадерле хәріф, алар бар хәріфке де сұраулар қырылған, хәм ал бұл сұрауларының барысы да, мен шушы модульда алар білерге дейшілі лексик-грамматик запасыны күзде тұта. Оқу материалы үзлікілі алып барыла, таны біл өстіру тәрбие, білім беру мақсатларына туры келе, актив лексика, пассив лексика белән үрелеп барыла. Дәреслек грамматик структураларына, кагыйдәләренә клише кебек ятлап, белем алуга түгел, алган белемнәрне коммуникатив аралашу мәхәтендә кулланып карый алу мөмкинлегенә карала. Укытучы китабында дәрес планы бирелә, һәр дәрес тәстәмә 1-2 уен тәкъдим ителә, чөнки уен мөһим технологияларның берсе булып тора. Укучы уйнаган вакытта ирекле уйлый, иҗат итә. Укучылар коллективында уен белән уен һәм белем алу бер-берсенә тыгыз бәйләнгән. Шуңа күрә уеннар укучыларның әлбәттә яш үзенчәлекләренә туры килә һәм эшлекле уен характерын ала. Мәсәлән, ике дөрес, бер ялган уены укучы үзе турында ишемле факт әйтә. Аның берсе ялган. Мәсәлән, мин Мәскәүдә тудым, миңа 11 яшь, мин Чистай урамында яшим. Ялган җөмләне әйтә алган укучы уенны дәвам итә. Нәтиҗә. Димәк, Сәләм УМКасы укучыларның универсаль уку гамәлләрен формулаштыра, төрле методик алымнарны укыту технологияларын кулланырга мөмкинлек бирә. Шулай ук бу дәреслек эш дәфтәре белән дә үрелеп алып барыла. Эш дәфтәрендә укытучы һәм укучының хезмәттәшлек итүенә нигезләнгән һәм укучыларның универсаль белем гамәлләрен формулаштыруга юнәлтелгән. Эш дәфтәре укучылардан иҗадилык, мөстәкыйллек, үз-үсеш, үз-тәрбия таләп итә. Анда төрле типтагы күнегүләр бирелгән, рәсемнәр, схемалар ясау, модельләр төзү, таблицалар тутыру, кроссвордлар, табышмаклар чишү, үз фикереңне уйлап язу һәм башка, һәм башка күнегүләр бирелгән. Укытучы һәм укучы хезмәттәшлеген сәләм дәреслеге тулысы белән булдыра. Коллектив эш төрләрен киң кулланырга парларда, төркемнәрдә, командаларда эшләргә мөмкинлек тудыра. Укытучыга дәрес максатын төгәл аңлап эш итәргә ярдәм итә. Нинди күнегүләрне өстән карап китергә, нинди күнегүләргә игътибар итәргә икәнлеген ачык күрсәтә. Гомумән алганда, сәләм укыту методик комплект укучыны татар телендә иркен аралашырга өйрәтүгә, аларны шәхес буларак тәрбияләүгә юнәлтелгән әсбап. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.